Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, құрметті қазақ елі. Бүгін кезекті подкастты бастағалы жатырмыз. Бүгін бізде қонақта ұстазымыз, елге танымал Жарқын Мырзатай ұстаз қонақта. Иншалла, ұстаз, қош келдіңіз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз бірнеше тақырып. Соның ішінде осы бүгінгі отырысымызды көпшілікке маңызды болған, көпшіліктің сұрауында жүрген сұрақтардың бірі, адам баласы қайтсе бақытты болады деген сұрақ келіп түскен екен. Ұстаз, иншалла осы жайлы бір ақпарат берсеңіз. Жалпы бұл бақыт деген нәрсе әркімнің түсінігінде әртүрлі ғой. Кейбіреулер үшін дүние бақыт секілді көрінеді, кейбіреулер үшін бір атақ бақытты көрінеді. Бірақ жалпы Алланы тану негізгі үлкен бақыт. Алланың иманы кімге берілген, осы үлкен бақыт. Біз бақытты сол дұрыс түсініп алуымыз керек. Жалпы мен өткенде бір подкастта айтқан едім, бақытты болғың келсе, жай алда бақытты болсайшы деймін да. Соған біраз кісілер бұл қалай, ол бақытты болғың келсе бақытты бол деген қандай деп жаңағы түсіне алмай жатыр екен. Оның жолы өте оңай. Бақытты болу үшін Құдайдың саған берген нығметтерін есіңе алып көресің, сенде қандай бақытты нәрселер бар екен. Сенің бақытты болуыңа жеткілікті болады. Қазақтың өзі айтатын, бірінші байлық денсаулық дейді. Бірінші байлық денсаулық. Қарасай, байлық, денсаулық. Бірақ қазір кімде денсаулық бар, олар өзін бақытты сезініп жатқан жоқ ше. Бірақ міне өзіміз анау больницаға дем салуға көп кіреміз. Травматология дейді ғой. Сол жерге дем салуға көп кіреміз ғой. 90% өртеніп кеткен адамдар, 10% ғана жаңа өмір сүруге мүмкіндігі бар адамдар жатыр сол жерде. Денелері жол апатынан айналып кеткен, бір аяғы жоқ, бір қолы жоқ адамдар. Біз қазір 12 мүшесі бүтін адамдар ана машинаны мінем ба, мінбейм ба деп жүріп, олар анау әжетханаға өзім барам ба, бармайм ба деп жатыр да. Екі аяғың бар, 12 мүшең бүтін ба? Негізгі үлкен байлық, бақыт осы. Міне кейбір кезде біз ойлаймыз, бір дүниеге қол жеткізе алмай жатырмыз. Бір дүниеге қол жеткізе алмай жатырмыз. Бірақ сен ұйқың тыныш. Бірақ сол дүниеге қол жеткізген адамдар бар. Димедрол ішіп ұйықтап жатыр. Ұйқыларында тыныштық жоқ. Ұйқылары қашып кеткен да. Ал енді қараңыз, Құдайдың саған берген нығметтерін есіңе ал, онда сен бақыттысың. Егер Құдайдың саған берген нығметтерін сен көре алмасаң, жалпы көзің ондай нәрсені көрмейтін болса, онда сенде бақыт жоқ. Негізгі бақыт, негізгі байлық ол қанағат. Дүниенің көптігінде емес мәселе, адамның тоқтығында. Көңілің тоқ па, сенде мынау кішкене шайың мен наның тұр ма, сен бақыттысың. Ал егер сен қанағатың жоқ, Құдайдың берген нәрсесіне тоймай жатсың ба, сенің алдыңа не қойса да онда сенде бақыт жоқ онда. Оны қазақ не дейтін еді? Қанағат қарын тойдырар, қанағатсыздық жалғыз атын сойдырар дейді. Енді қараңыздар, біздің түсініктің бәрі дүнияуи болып кетті да. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді, бізге енді небір адамдар сұрақ қояды ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқан дейді, кім-кім күніге жатарда Уақиға сүресін оқыса, не дейді, кедейліктің не екенін көрмейді дейді ғой. Енді бізде бір адамдар айтып жатыр, ойлайды екен, күніге Уақиға сүресін оқысаң, бір магазинің болса екеу болады, бір көлігің болса екі көлік болады, дүниең көбейеді деп, кедейліктің не екенін көрмейді деген нәрсе, ақшам азаймайды, арта береді деп, тек қана материалдық нәрсемен ғана өлшейді екенбіз ғой. Жоқ, Алла Тағала сен күніге Уақиға сүресін оқитын болсаң бар ғой, кедейліктің не екенін көрмейсің деген нәрсе. Сен таршылық көрмейсің дейді ғой. Демек, сенің жүрегің кең болады. Алла Тағала саған сондай өмір береді. Не дейді? Сенің рухани байсың. Не дейді? Кімнің ішінде бақыт, байлық бар, ол адам бақытты ғой. Кедей деген кім дегенде негізгі кедей деп рухани кедей адамды айтады. Рухани аш адамды айтады. Құдай саған берген нәрсені көрдің бе, сен байсың. Оны біздің қазақ не дейді? Адамның көзін тек қана топырақ толтырады дейді ғой. Адамның көзі байлыққа тоймайды. Міне сол бекзат, сен де бақытты бола аласың, мен де бақытты боламын. Қай уақытта Құдай саған берген жақсылықтарды көре алсаң, онда бақыттысың. Сол ғой бақыт деген. Бақыт деген нәрсені басқа жақтан іздеп керек емес онша. Негізгісі қолыңды жайып, Құдайдан қажетіңді сұрай аласың ба? Сәждеге басыңды қойып жатсың ба? Құдайыңды таныдың ба? Сен бақыттысың ғой. Сөзімнің соңы енді. Омар деген сахаба болған. Соған бір адам келіп айтады: "Я Омар, сендер анау Алла Тағала бойұсынбаған адамды азаптайды, қор қылады дейсіңдер ғой. Міне мен намаз оқымаймын, мен ораза ұстамаймын. Мен сенің Раббыңа, Аллаңа бойұсынбаймын. Кәні маған жіберген азабы дейді ғой. Мен сенен де жақсы өмір сүріп жатырмын депсе, сонда Омар радиаллаху анху айтады да: бейшара, сенің сол намаз оқи алмауың сенің бұл дүниедегі азабың ғой дейді да. Алланың бұл дүниеде кімге азап берген десеше, кім өзін жаратқан Раббысына сәжде қыла алмаса, Раббысын таба алмаса, Раббысына құлшылық қыла алмаса, Алланың бұл дүниедегі оған берген жазасы сол ғой дейді. Жақсылықты түсінбесе, оны біздің қазақ не дейді? Жүрегіңде Алла болса кімнен қорқасың дейді. Егер жүрегіңде
жүрегіңде Алла жоқ болса кімге үміттенесің дейді. Сол нәрсе. Жалпы құрметті көрермендер, ұстазымызға Алла разы болсын. Осы нәрседен түсінгеніміз, бақыт ол байлықта емес, бақыт адамның жүрегінің тыныштығы. Жалпы қазақта да сөз бар ғой, қолда бар алтынның қадірі жоқ. Біз бақытты бола тұра сол бақытты сезіне алмай жүргенімізді түсінсек болады екен. Жалпы бақытты бір белгілі нәрсеге белгілеп қою, сол нәрсеге мансапқа, атаққа, абыройға жетсем ғана бақытты болу деген нәрсе ол қателік екен да. Сол үшін біз осы күнімізбен де бақытты екенбіз иншалла. Қазақта сөз бар ғой, дүниенің кеңдігінен не пайда, аяғындағы аяқ киімің тар болса дейді. Сенде бәрі бар, бірақ сенде жүрегіңде иман болмаса, Аллаға деген бойсұншылық болмаса, оның бәрі бекер екен да. Сол үшін Алла разы болсын ұстаз. Бізде енді тағы да бір келіп жеткен көпшіліктің сұрағында, көкейінде жүрген көпшілік сұрайтын сұрақтардың бірі, бір іс бастаймын, кәсіп бастаймын, сол ісім алға жүрмей жатыр, кәсібім дамымай жатыр деген сұрақ келген екен. Осы жайлы иншалла бір ақпарат берсеңіз. Бұған шариғатпен де, біздің қазақтың жолымен де айта кетейік. Жалпы өзі бізде жұмыс жүру деген нәрсені біз көбінесе өзіміздің іскерлігімізге қарап бағалап отырамыз ғой. Мынау іскер, бұның жұмысы жүреді. Мынау іскер емес, жалқау, мұнанікі жүрмейді деген сияқты, Алланың қалауы болады деген сияқты нәрсемен көбінесе адамның способность деймін ме? Сол способностьна қарай бағалап отырамыз ғой. Қараңыздар, біріншісі, біз кейде ісіміз жүрмей қалады, саудамыз жүрмей қалады. Сол кезде дүнияви себептерге сүйене бастаймыз да. Товар тұрып қалды, кешігіп қалды, ашып кетті, бірақ болып шықты, клиент келмей қалды деген сияқты дүнияви себептерге сүйене бастаймыз ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: кім ата-анасына дұға қылуды тоқтатады, Алла оның ырзығын қысып тоқтатып қояды дейді. Себеп қайда жатыр қарасай? Бізде жоқ ондай, саудамыз жүрмей қалған кезде осы ата-анамды ренжітіп қойдым ба деген жоқ. Оған біз мына жаққа қарай дүнияви нәрселерге сүйене бастаймыз ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: сенің ата-анаңа дұға қылу қылмауың сенің дүнияви жұмыстарыңа әсер етеді деп жатыр да. Қызметін қой бер, жай дұға қылып жатсың ба, қылмай жатсың ба. Ал егер сен ата-анаңның дұғасын алсаң не болады десе ше, сенің жолың айқара ашылады да. Енді қараңыз, қазақ айтып жатыр, бізде көп адамдар түске таяу тұрамыз ғой қазір, сөйтіп алып, неменеге анада ондай, неменеге мынада мынандай деп жүрміз ғой. Медицина жағынан болса да, шариғат жағынан болса да, қазақилық жағынан болса да, ерте тұрған адамның берекелі екендігі жайлы айтылып кеткенше, денсаулық жағынан қараған кезде ерте жатып, ерте тұрған адам бар ғой, не дейді? Қуатты болады дейді. Ал қазақ не дейді? Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған еркек әйелдің бірісі артық дейді ше. Бұны қайдан алған? Бұрын апаларымыз да айтатын еді, күнмен таласып ұйықтама дейтін. Бұның бәрін қайдан алған? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып жатыр ғой, таң атқан кезде Алланың періштелері жер бетіне рызық шашады дейді. Міне осы ғой. Осы кезде ояу жатқандар несібесін алады дейді. Осы кезде таңның уақытын ұйқымен өткізгендер сол күнгі несібесінен махрұм қалады дейді да. Міне біздің саудамыз жүру үшін біріншісі жігіттерге әсіресе айтамыз, ерте тұрып үйрену керек, таңмен таласып ұйықтамау керек, ерте таңның сәрісі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам таң намазының сүндетінің өзі бүкіл дүниенің байлығынан артық дейді да. Бұл жердегі айтқысы келіп жатқан нәрсе бар ғой, бұл жер ұйқымен өткізетін жер емес, уақыт осы уақыт. Міне кімнің ісі жүрмей жатқан болса біліңіздер, демек сіздің ұйқыңыз дұрыс емес. Алланың періштелері жер бетін кезетін уақытта сен ұйқыда жатасың. Бірінші себептер. Одан кейін ата-анаңа қызметіңді тексер. Сол жерде бір нәрсе болуы мүмкін. Одан кейін саудаңның адал арамдығына мән бер. Бұрын қазақ не дейтін еді? Алтын алма, алыс ал дейтін еді ғой. Егер сен ісіңде біреуді алдап, саудаңда біреудің ақысына кіріп жатқан болсаң, біреудің көз жасы жібермейді деген сөз. Сол үшін біздің қазақтың бұрын жасаған дұғаларында қалай келеді десе қараш, астың адалдығын, бастың амандығын дейді. Астың адалдығына қатты мән берген екен ғой. Ісіміз жүрсін дейін десін болсақ, Аллаға ұнамсыз нәрселерден біз тыйылуымыз керек. Сол біздің ісіміз жүргізетін нәрсе. Машалла. Алла разы болсын. Ісіміздің жүру үшін көптеген себептер бар, соның бірнешесін айттыңыз. Соның аз ғана бөліп иә. Бұл негізі үлкен тақырып қой. Негізі пайғамбарымыздың да хадисінде келтірейін, кімде кімнің рызық несібесінің мол болуын, өмір жасының ұзақ болуын қаласа, ағайын туыспен жақсы қарым-қатынаста болсын дейді. Сол үшін ағайын туысымызбен жақсы қарым-қатынаста болуымыз, ол да біздің рызық несібеміздің, ісіміздің алға жүруіне өте үлкен бір септігі тиеді екен. Енді тағы да осы жерде осы енді бақытты болудың жолдары, ісімнің неге жүрмей жатыр деген секілді осы тақырыпқа қатысты бір жақынырақ тақырыптың бірі мақсатқа жету үшін не істеуім керек деген сұрақ келіп түскен екен ұстаз. Керемет қой мына сұрақтар ше. Бұл өзі бір нәрсеге бір жетсем екен деген адамдардың сұрақтары ғой ол ше. Өзі айтады, орыстар айтады ғой,
целься дейді. Не мечтай, целься дейді. Армандамай мақсат қой дейді да. Жалпы өзі адамдар мақсат пен арманды ажыратып алу керек. Мақсат бізде қазір адамдар армандағыш қой. Ертең бүйтсең, ертең бүйтсең, ертең бүйтсең, бұның бәрі арман. Ертең бүйтемін, ертең бұлай істесең дегендер армандар. Бұлай ертең істеймін дегендер, бұлар уже алдына мақсат қойғандар да. Мақсат деген нәрсені алдымызға қоятын болсақ, демек, мысал үшін, мен ертеңгі күн Құран үйренгім келеді. Сен енді ертеңгі күні 1 мен 2-нің арасында Құран оқимын деп белгі қойдың ба? Уақыт белгіледің ба? Бұл сенде мақсат. Ертең енді бір уақыт болғанда бар, бастауым керек дедің ба? Бұл әлі арман. Сол үшін алдына мақсат қойған адам қай уақытта мақсат болады? Бір нәрсеге ниеттенесің. Мына бір жұмысты істеймін деп ниеттенесің ғой, ниетің не арманға айналады, не мақсатқа айналады. Қай уақытта сен оған әрекет жасай бастасаң, бұл кетті мақсатқа айналады. Ал егер істесең деп отыра берсең, ол не? Ол арманға айналады. Сол үшін бізде өте көп адамдар бар, қанша жылдан бері Құран үйренемін деп жүргендер бар ше, әлі Құран оқи алмайды. Бірақ мұғалімсен сатып алған, үйрену керек деп жүргенше, бұларға Құран үйрену үшін арман. Мақсат қойғандар уже Құран жаттап тастаған. Деген секілді, жалпы мынандай ғой, біз енді қазір өзіміз бекзат көп нәрседен кешіктік, қателестік. Балдарымызды енді осы мақсат пен ниет арман екеуін бүйтіп ажыратып беруіміз керек. Қай уақытта баланың сағын сындырмау керек. Болатын баланы бетін қақпа, белін бу дейді ғой. Балаға сен батыр боласың, сен алға жүресің. Осы сағын сындырудың бір жолы әке шеше балаға ше бірдеңе істеймін десе болмайды, қолыңнан келмейді, сен адам болмайсың, сенен түк шықпайды. Енді ана бірдеңе істеме, ол нәрсе болмайды. Баланың сағын сындырады екен да осы ше, ана мақсат қоя алмайтын болады екен ғой. Мынандай да, анау істегісі келіп тұрған нәрсе болмайтын нәрсе ма? Жібер, істесін, көрсін. Ол оның болмайтын нәрсе екенін ше, ол өзі түсіну керек. А сен оны қиып тастадың ғой, оның ойында не үшін болмайды, не үшін? Ода шешілмеген сұрақтар қала берді да. Не болады? Мін, біздің балдар мектеп бітіріп жатыр. Кім боласың? 15-20 жасар балдарға кім боласың? Білмеймін, көреміз енді. Қарасай, өмірде әлі өзінің орнын таңдай алмағанда, кім боласың деген кезде білмеймін деп жауап беру ғой. Сен вообще мен өзім кім екенін, мен өзімді танымаймын деген сөз ғой. Бала мынандай болып тұру керек қой. Кім боласың? Мен былай істеймін, былай істеймін, былай істеймін деп тұрма, демек ода уже ой бар. Кейбір үлкен адамдар әлі күнге шейін отыр, мамам жібере ме екен, папам жібере ме екен, жібере ме екен. Оның бәріне негізі әке-шеше кінәлі. Неге? Бала кезінде анау мынандай жасаймын деген шабыты барлайды ғой, өшіріп тастаған да. Болмайды деп, Соны осыны айтады Бекзат. Бұл анау кейбір коучтардың ақшаға өтетін нәрселерін тегін өтіп беріп жатырмын, тегін айтып жатырмын ше. Алла разы болсын. Қараңыз, екі жігіт, бұл бір мысал. Екі жас бала, 7-8 жасар бала мұз айдынында. Арықта мұз қатады ғой, ойнап жүрді. Біреуі бір кезде секірген кезінде мұзды жарып ішіне түсіп кетеді ғой. Сөйтеді де екіншісі анан судың астында көріп тұр ғой. Екіншісі жара бастайды анан. Жарып барып анан суырып алады ғой. Анау жақта көрген жігіттер жүгіріп келеді, үлкен жігіттер келсе, мынау ана баланы шығарып алған, мұздың бытын жарып тастаған ғой. Оның қалыңы да бар, жұқасы да бар ғой. Сонда адамдар айтады, мынаның бәрін кім сындырды дейді. Ана бала айтады, мен сындырдым дейді. Өтірік айтпа, мүмкін емес дейді. Сенің мынаны сындыруың мүмкін емес. Сонда бір қария кісі айтады, мүмкін дейді. Бұл оны сындырды. Өйткені бұл оны сындырып жатқан кезінде ше, бұның жанында. Бұл болмайды, бұл сынбайды деп бұны артқа тартатын адам болмады дейді, түсінің ба? Сөйтіп бала мүмкін емес нәрсені жасай алады. Қай уақытта сен оған мүмкіндікті берсең. Мынау бізде бір видео жоқ ғой, бүркіт. Сетканың ішінде өсіргенді, мынандай сеткада өсіреді. Үлкен бүркіт болады. Тауға аппаратта жібереді ғой, анау бүйтпейді. Ұшамай тұрады ғой. Бір кезде шыбық қондырып қуады ғой, анау жүгіріп келіп, қашып келіп, сеткаға кіріп кетіп жатыр да. Қарасай, мынау сетка деген нәрсе, бұл шектеулер деген сөз. Ограничение. Мына шектеулердің арасында тұрып, мынау өзінің бүркіт екенін ұмытып қалған, бұл қыран екенін ұмытып қалған ғой, түсіндің ба? Бұл тауықпен бірдей болып қалған да уже. Біз балдарымызға жаңа болмайды дегендер бар ма? Шектеулер оны миын шектеп тастайды ғой. Мынандайда тәуекел етуге қорқақ болады. Неге? Өйткені оған тәуекелді кішкентай кезінде көрсетпеген. Біздің ана Стамбулда медресеміз бар ғой. Көрдік қой сол кезде. Не бір үлкен жігіттер келеді да, бір айға жетпей қайтып
жатыр ғой. Неге десе үйінен шықпағанда мамасының иісіне үйреніп қалған ғой, анау ішегі ауырады. Сағынады дейсіз ғой. Сағынады. Үйден шықпаған, үймішық екені көрініп тұрды. И мысалы мынандай ғой, аласың да 10 мың теңге бересің да, мынандай әкел, мынандай әкел, мынандай әкел дейсің ғой. Анау барады да тура соны әкеледі. Өте жақсы істейді айтқан. Бірақ өзіне қолына 100 мың теңге бересің да, мынаны бір пайдалы нәрселерге жаратып алып кел дейсің ғой, істей алмайды. Неге? Өздігімен жарата алмайды оны. Ондай мүмкіндік оған берілмеген да, үйде жүрген кезде ше. Тек қана нан әкел, тұз әкел, мынандай әкелесің, қалғанына бер ше. Осыған үйренген, тек мынандай кнопкаға үйренген аппарат сияқты өздігімен мынаны ойланбайды ғой. Енді оның артында зардабы не болып жатыр қазір? Міне осы мына мақсатымызға қатысты да көп жігіттер отыр қазір. Бүйтеді. Ақша болса бизнес істейтін еме. Ақша жоқ қой, қақтан істейді. Далба салама. Бизнес істеу үшін ақша емес, идея керек, ақыл керек, мақсат керек. Қазір мысалы бизнесмен жігіттер бар ғой, солардың ана бизнесін алып қойшы, бір күні қарасаң қайттан істеп бара жатады. Неге? Оның дүниесін алып қойғаннан кейін идея өзінде алып кетті ғой. Енді бір адамға келді, қолына еш нәрсе істемей жүрген бала, қолына 10 миллион теңгені берші, анау тентек болып қалады анау. Бір айдан кейін баяғы айналады. Неге? Ол оны жарата алмайды. Қайда жұмсауын білмейді. Сол үшін негізгі кісілерге айтар едік, бизнес жасау үшін негізгісі ақша емес, бірінші ақыл мен идея керек. И одан кейін мақсат. Нақты саған бұл керек па, керек емес па деген мақсат керек. Ал ол мақсаттың бәрі қайда? Ол мақсаттың бәрін кезінде ата-ана баласына шектеулер қойып, иммунитеттің бәрін өлтіріп тастаған ғой. Бізде не деген мықты күш бар бекзат? Біз оны өлетін кезге қойып қойғанбыз. Мынандай болады ғой. Бір патша қызын күйеуге бергісі келеді да, бірақ патшаның қызын кім алғысы келмейді бекзат. Кезген. Сөйтеді да үйленейін деп жатқан жігіттер жинайды ғой. Сөйтеді айтады, бассейнге су толтырады да, ішіне бір крокодил жібереді да айтады. Бәрін көріп тұрсың ғой крокодил. Кім батылы жетіп мына жақтан сүңгіп ар жақтан шығады, соған қызын беремін дейді. Сонда бір жігіт сүңгиді ғой. Ар жағынан қашып жүріп кәдімгі шығады, келіп тұр. Дүниемді берейін ба? 3-тен 1-ін жоқ. Жалғам 3-тен 1, жоқ, керек емес. Қызымды керек емес. Енді саған не керек дейді, сонда айтады. Маған мені суға итеріп жіберген адам керек дейді. Жағын айырайын. Қарасай, не деп жатыр? Ол өздігі батылы жетіп секірмейді. Ол секірді ғой, енді ол не істейді? Содан аман есен шығудың жолын амалды. Демек ода негізі бар ғой бұл нәрсе. Бірақ оны пайдаланма. Мысалы қазір саған намаз оқы, атылайын деп тұрсың да, соңғы секундта намазды қалай оқисың? Жылайсың ба? Сен білесің бұл сенде соңғы намаз екен. Неге қазір ашыруханға жетпейміз? Біз өйткені жақсылықтың бәрін соңғы моменттерге сақтап қойған соғырлымызда біз ше. Сол үшін бізде бар күшті бар кезінде кез келген жерде пайдалан. Кез келген нәрсені менде соңғы мүмкіндік деп түсінсек бар ғой, онда біз алға жүрерік. Біздегі проблема сол ғой, қорқақтық. Қазақтың өзі айтады, тәуекел деген жел қайық өтесінде кетесің. Уайым деген тұңғиық батасында кетесің. Уайымшылмыз ғой біз. Тәуекел жоқ қой бізде, тәуекел жоқ ше. Жігіттерде тәуекел, батылдық жоқ, қорқақтық. Неге? Өйткені ол кішкентай кезінде рисковать етейін деген кезінде ше, бір тәуекелге барайын деген кезінде әке шеше оның сағын сындырып тастағанда, болмайды, сенен шықпайды. Отыра бер өзім істей сал. Сен істегенше өзім істегенім жақсы деп ше. Енді жүрсің 30-да әлі күнге шейін өзің істеп жүрсің. Неге? Сен оған сенбейсің да. Сол үшін балаға мақсат қойып үйрету ол кішкентайдан басталады. 30-ға бар, ал мақсат қой десең, ол мақсат қай районда тұрады дейді ғой. Қай мақсат дейсіз ғой. Сөзімнің соңында айтарым, бұның бәрі мысалдар ғой. Салахуддин Аюби. Білесің ғой өзің? Күрд. Ұлтынан болған, Аль-Ахсан алған адам ғой. Ол қалай алғанын айтайық. Бұл Шам өлкесінде өмір сүрген. Бұл кішкентай кезінде 8 жасында болған дейді. 8 жасында бұның ұстазы мынандай ағаш мінбер жасайды. Жұмада оқылатын ше. Мінбер жасайды да, мынаны мен Аль-Ахса мешітіне арнаймын дейді. Аль-Ахса мешіті қай жақта? Қазіргі Палестина. Шам қайда, ол қайда? Ол кезде көлік жоқ, сонда адамдар келіп айтады, әй, кім апарады оны яқа? Сөйтіп не дейді? Маған бәрібір кім апарса да. Мен Аль-Ахса мешітіне арнап жасап жатырмын дейді ғой. Сонда айтады, мынау байқаса қартайған екен, алжи бастапты ғой дейді да. Салахуддин Аюби 40 жасында Аль-Ахсаны алады. Сөйтіп әскерлеріне бұрынғы мінберді алдырады ғой. Сол кезде айтқан сөзі ғой. Жұмада құтпа оқып тұрған кезінде айтады да. Осыдан 32 жыл бұрын дейді, 8 жасында адамдар осы мінберді кім апарады деп күліп тұрған кезінде мен дұға қылдым дейді. Я Алла, осы мінберді Аль-Ахсаға апаруды маған нәсіп етші деп тұрдым дейді. Дұға ше, мүмкін емес нәрселерді орындап тастайды ғой. Өйткені Аллаға мүмкін ғой. Сен бүкіл нәрсеге қолынан келетін Алладан сұрап тұрсың ғой. Сен үшін невозможно нәрсе Аллаға түк тұрмайтын возможно нәрсе ол ше. 8 жасында дұға қылып тұрдым дейді. Я Алла, осы мінберді Аль-Ахсаға апаруды маған нәсіп етші деп. Және осы мінберді көрген кезде айтатын дейді. Құдай қаласа,
мына мінбарды әлақсаға мен апарып қоямын, осыда тұрып жұманың құтпасын оқитын боламын дейді екен ше. Сол құтпа оқып тұрып айтқан ғой. Енді 8 жасар бала. Бекзат, бізде ондай ерік жоқ қой, сенім жоқ қой. Оған бұндай сенімді кім тығыз берді десе ше, анасы. Алып анадан туады деген нәрсе бар ғой. Анасы кішкентай кезінде бала бірдеңе істесе ше, Салахуддин, әлақсан алатын батырға осы жараса ма дейді екен ғой. Сен әлақсан алатын жігіт осылай жылай ма деп ше, баланың уже подсознаниясына ше, сен әлақсаны алуың керек деген задачаны шешесі уже тықты саған ғой, түсіндің бе? Бәрі өзіміздің қолымызда екен ғой. Бала шағаның қандай болуы бізге байланысты. Мақсат деген сол. Алдыңа мақсат қойдың ба? Былайша айтқан кезде сен бір нәрсеге әрекет жасадың ба? Сол сенің мақсатың. Ал енді армандап отырсың ба, мә ғани сияқты болсаң, айырсаң, үйтсең, бүйтсең деп армандап отырсың ба? Ол мақсат емес, ол арман әшейін. Машалла, ұстаз, жаңа мына жерден Салахиддин Аюбидің 8 жасар жас кезіндегі қойған мақсаты, оның жасаған дұғасы, сенімділігін қарап тұрсаңыз, не деген жалпы мына бір керемет оқиға бар ғой, баяғыда бір ауылда құрғақшылық болып жаңбыр жаумайды. Содан халықтың бәрі ертесіне келісіп, бәріміз ауылдың шетіндегі қырға барамыз. Сол жерде бәріміз бірге тасаттық жасап, Алладан жаңбыр тілейміз деген кезінде бәрі келіседі. Ертесі күні бүкілі келісілген жерге баратқан кезде бір жас кішкентай бала қолына қол шатыр дейді ғой, зонтик салып кетіп барады екен. Сөйтіп сол кезде біз секілді жас ақыл үлкен адамдар күн деген шақшайып ашық тұр. Неге зонтик ұстап баратсың десе, әлгі баланың айтқан сөзін қарасаңызшы. Біз енді Құдайдан жаңбыр тілейін деп бара жатқан жоқпыз ба? Құдайдан біз тілейміз, Құдай береді, жауған кезде жаңбыр маған шатыр керек болады ғой деген екен да. Сенімі нық болып тұр. Сол үшін дұға жасау кезінде де адамның сенімділігі жайлы, дұғамызды қайтсек қабыл болады жасасақ деген жайлы кішкене бір тоқталып кетсеңіз, ұстаз, иншалла. Жалпы дұғаны бізде адамдар әлі дұрыс түсінбей жатыр. Біз ислам дұрыс түсінген жоқпыз ғой. Тура сол сияқты дұғаны кейбір адамдар айтады да, намаз оқып жүрген адамдардың өзі айтады, дұға қылып жатырмын, дұғам что-то қабыл болмай жатыр дейді. Бұл Құдайды танымайтын адамның сөзі. Мысалы, Құдай сұрасаң бере ма? Береді, бере ма? Қалай сен онда сұрағаннан кейін бермей жатыр деп айтасың? Проблема қайда? Өзімізде. Проблема бізде. Сенімімізде. Алла бермей жатқан жоқ. Сен көрмей жатсың. Өзіміз айтатын едік қой, жайылған қол құр қол қайтпайды ма? Қалай сен Құдайдың беруші деген сипатына иман келтірмейсің ба сонда? Сен сонда Алла Тағала кейбір адамдарға сұраған нәрсесін бермей қояды деп ойлайсың ба? Демек, сен әлі Құдайды дұрыс танымағансың. Жалпы енді қара, бірақ дегенмен біз мысалы мына нәрсені Құдайдан сұрадық. Алдымызда бір қойған мақсатымызға. Ол нәрсені Құдай саған бермей жатса, бұл сенің дұғаңның қабыл болмады деген сөз емес. Бұның өзі дұғаның әдептері бар, шарттары бар, белгілері бар. Бұл негізі үлкен сабақ. Біз енді нередесе сұрақ қойғаннан кейін айтуымыз керек, барынша қысқартып көру керек та. Мысалы үшін, дұға қабыл болу үшін әдептері бар. Дәретті болу, қыблаға қарап дұға қылу, Аллаға мақтау айтып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға салауат айтып бастау. Аллаға мақтау айтып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға салауат айтып аяқтау дұғаны. Дұға қабыл болатын уақыттарды іздеу. Кәдімгі сен деше мақсат, лавит ету дейміз ғой бізде. Мүмкіндікті пайдалану, анау момент лавит ету дейді ғой. Мысалы үшін азан мен қаматтың арасындағы дұға қабыл болатын уақыт, жаңбыр жауғандағы уақыт, түннің 3/1-дегі уақыт деген секілді ше. Сондай дұға қабыл болады ау деген мүмкіндік бар жерлерді пайдалану. Одан кейін дұғаны 3 реттен қайталау дейді. Сұрағың келген қажет ше, 3 реттен қайталап сұра. Я Алла, маған жақсы көлік берші. Алла Тағала маған адамдарға пайдалы болатындай жақсы көлік бер, беруші Алла Тағала маған жақсы көлік берші деп 3 мәртеден сұра дейді ше, әдеп бойынша. Және не? Дұғаға әдебі бойынша Алланың көркем есімдерін қойып отыру дейді. Я ғани, бай Алла Тағала маған қайырлы байлық бер. Я ғафуру рахим, кешіруші Алла, менің күнәларымды кешір. Я тауабур рахим, тәубелерді қабыл қылушы Алла, менің тәубелерімді кешір. Жақсырушы Алла, менің айыптарымды екі дүниеде жасыр. Мысалда. Осылай Алланың яр раззақ, рызық егесі Алла, маған мұсылмандарға пайдалы болатындай көп ризық бер, ризығымды кеңейт деген секілді бар ғой. Міне көркем есімдерді қосып отыру бұл дұғаның әдептерінен. Енді дұғаның шарттары бар. Егер біреу дұғаң қабыл болмай жатыр, сұрағаным берілмей жатыр десе, онда сенде мына үшеуінің біреуі бар онда. Біріншісі, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, біреу жылап дұға оқыған кезінде, қалай бұның дұғасы қабыл болсын дейді да, жегені арам, кигені арам. Дұға қабыл болудың шарттарының біріншісі, құлқыныңнан өткен астың адал арамдығы сенің дұғаңа тікелей әсер етеді. Кімнің құлқынынан арам өтіп жатыр, оның
дұғасы көтерілмейді дейді. Енді арамның екі түрі бар. Біріншісі жегенің арам, арақ, шошқаның еті секілді. Екіншісі сенің жегенің адал, бірақ табысың арам. Сен ана табысыңа арам, табысыңа тамақты алып келіп жатсың ғой, бала шағаңа беріп жатсың ғой. Сенің жеп отқаның арам болмағанымен табысында арам бар ма? Табыста арам деген сөз міндетті түрде не болады? Сен біреудің ақысын жедің деген сөз ғой. Қазақ айтады, біреудің көз жасы еш уақытта жібермейді. Қарыз болады ол саған, қайтарады дейді Алла Тағала да. Енді ішіп жеп жатқаның адал ма? Саудаң. Енді сауда жайлы арнайы сабақ бар, ол